Қайырлы күн, құрметті студенттер! Қашықтан оқыту технологиясы бойынша оқытушылардың жіберген үй тапсырмаларын қалай жүктеп, қалай тапсырманы кері байланысты жазып, тапсырманы жіберудің жолдарын түсіндіріп айтатын боламыз. Сіздер ең алдымен E-колледж жүйесіне кіресіздер. E-колледж жүйесіне кіргеннен кейін студент деген батырманы басасыздар. Студент батырмасын басқаннан кейін семестрді өздеріңіздің топтарыңызды, яғни тегіңізді, жеке құпия сөзіңізді енгізу арқылы өздеріңіздің жұмыс істеулеріңізге кіресіздер. Жұмыс істеулеріне кіргеннен кейін сіздерде әртүрлі ұяшықтар тұр. Сол ұяшықтың ішінде үй тапсырмасы деген ұяшықты басасыздар. Үй тапсырмасы ұяшығын басқаннан кейін барып, сіздерге әр сабақ кестесіне сәйкес күнделікті сабақтан, яғни күнтізбеден таңдап, бүгін мысалы сәуір айының 10-ші күні, иә? Сәуір айының 10-ші күнгі қандай сабақтар болды мысалы? БАТП-дан информатиканы ағылшын тілінде оқыту пәнін басасыздар. Пәнді басқаннан кейін барып, сіздерде оқытушыдан келген материалдар деген ұяшық шығады. Сол жерде выбор деген ұяшықты басасыздар. Выбор деген ұяшықты басу арқылы сіз оқытушының жіберген файлын жүктеп көре аласыз. Оқытушының жіберген файлын қарап, яғни разрешит редактирование дегенді басасыздар. Разрешит редактированиені басқаннан кейін оқытушының жіберген жұмысын толық көріп танысып шығаласыздар. Бұл оқытушы сіздерге, яғни лекция материалдарын, сонымен қатар қажетті ресурстарды, бейне сабақтарды сіздерге жолдап отыр. Сіздер қажетті ресурстарды қарау арқылы сіз өзіңізге қажетті лекция материалдарының толық нұсқасын ашып көре аласыз. Әрі қарай қайттан жұмыс істеулеріңізге кіргеннен кейін тапсырманы жіберіп, тапсырманы, яғни өзіңіздің жүктелген файлыңызды жүктеп алып, астында файл орындаған оны Word түрінде, немесе JPEG форматта, немесе аудиозапись түрінде, немесе видео түрінде көрсетіп, түсіріп, салып жібере аласыз. Ол үшін выберите файл деген ұяшықты басасыздар. Выберите файл ұяшығын басқаннан кейін барып, сіз өзіңіздің жүктелген жаңа Word түрінде, немесе JPEG форматтағы, немесе аудиозапись түрінде, немесе видеозапись түріндегі жұмыстарыңызды жұмыс істеулеріңізге сақталған көшіріп алып, мысалы міндетті бақылау деке, открыт, осыны, яғни жіберу ұяшығын басу арқылы неғыласыздар, басасыздар. Міндетті түрде қандай форматта файлыңызды жібересіз, сол окошканы басу керек. Немесе Word түрінде жібересіз ба, немесе JPEG форматта жібересіз ба, біреуін таңдап, оқытушының жіберген тапсырмасын орындап, сіз кері жібере аласыз. Сіздің жіберген, оқытушы жіберген жұмысыңызды қарап, тексеріп, талдап, талқылап, сіздерге кері байланысты жазып жібереді. Оқытушыдан келген кері байланысты қарап шығасыздар. Мына мысалы замечание деген жерде оқытушының жазған кері байланысы тұрады. Соған байланысты тапсырмаңызды қайта орындап, оқытушыға қайта жібересіз. Оқытушы сіздің жіберген тапсырмаңызды тексеріп шығып, электронды журналға сіздің бағаңызды сол күні енгізеді. Сол күні сіз өзіңіздің электронды журналдағы бағаңызды сол пәннен алған тексеріп қарап шыға аласыз.